кен, сосын консервы, так, консервы алтау, патрон бар, бірақ мылтық жоқ, спрей от насекомых. Так, бұл бізде кішігірім бункер. Так, Тед папасы, так, Долорес мамасы және қызы Мэри Джейн, сосын баласы Тимми. Так, Тимми кітапқа қарап отыр екен, руководство бойскаута дейді. Значит, балта бар, чемодан бар, фонарик бар, сосын противогаз и замок бар екен. Так, бірінші күнде бізде основном онша ешнәрсе болмайды, өздеріміз көріп тұрғандай нақта. Все добрались до убежища за секунду до взрыва. Мы еле успели, главное, что мы вместе и живы. Не забывайте, консервированный суп очень полезен для здоровья. Наши полки полны банок с супом. Мы будем есть из них, мы будем спать на них. Мы даже будем разговаривать с консервами. Некоторые из них уже начали этим заниматься. У нас много воды, и это значит, что нам не нужно беспокоиться о ней. Так, пожирды унша. Основной мечтами жазылмаған, так, бірінші күні бәр ешкімнің қарын ашы емес сияқты, қалай ойлайсың, Ершултан бауырым, ешкімге тамақ берудің қажет жоқ па? Қажеті жоқ сияқты олар, ешқайсысы. Так, онда бірінші күні ешкімге тамақ бермейміз. Екінші күн. Так, екінші күн басталды, Теттан сақал өсіп отыр, қалғандарының түрін бәрі нормальны сияқты. Сегодня мы поиграли в прятки в течение 1 секунд, да. И то только из-за того, что в бункере на миг погас свет. Мэри Джейн говорит, что она в порядке и ей ничего не нужно. Настоящий бойскаут Тимми видит во всем позитив. Похоже, у него замечательное настроение. Долорес выглядит довольно-таки неплохо. Так, екінші күні де бізде пока что ешкімнің қарны ашы емес, және бәрі нормально деп ойлаймын. Так что досымыздан сұрап көрейік. Тиммиге кітапты беріп көрейік та. Кітап, так. Кітапты, так. Кітап берілмейтін сияқты, походу. Просто ол қарап отыра ма, бір нәрсе. Так, пока ешкімге тамақ бермей қояйық. Үшінші күнге өткіз. Так. Наш город все еще сильно загрязнен радиацией. Путешествие сейчас опасно для здоровья. Так, бұл жерде бәрі энергиялары полно, значит, шоуға чемодан дайындап қояйық. Может, ертесі күнге чемодан. Так, и снова то же самое. Постоянно одни и те же звуки, странные звуки. Откуда они доносятся? Из труб, стен или что-то находится за дверью. Мы не знаем, что это, и это сводит нас с ума. Мы должны сесть и расслабиться. В противном случае... Так, карта у них или шахматы? Карта у них, да. Давай, карта у них, да. Так. Екінші күнді карта у них мен өткіздік. Үшінші күнді енді, надеюсь, қарындар ашқан болар енді. Мы немного повеселились. И это помогло нам забыть, а что это было, у нас все еще есть вода. Мэри Джейн спрашивает об этом с самого утра. Как насчет того, чтобы дать Тимми что-нибудь попить? Так, мин ловимся бәрі шүлдеп тұрған сияқты. Долорес шүлдеп тұр, бірақ қатты емес. Тед, Мэри Джейн шүлдеп тұр, так, Тимми. Короче, бәрі шөлдеп тұр, бірақ қатты емес, так что... Жо-жо, барлығына берген дұрыс сияқты негіз. Мен ойымша тағы бір күн шыдайды сияқты, қалай ойлайсың? Так, бір күн шыдайды сияқты мен ойымша, так, бір күн өткізіп көрейік енді. Так, хватит сидеть, сложа руки, пора выйти на поверхность и поискать припасы. Может быть, что-то пережила взрыв, возможно, кто-то еще жив. Давайте действовать. Так, сыртқа кімді жүреміз? Сыртта радиация бар дегенде папасын ба, мамасын или қызын, баласын? Қалай ойлайсың? Кішкентай баласын жіберсе. Так, баласын жіберейік, ол енді выживание кітап оқып жүр ғой. Так, қолына патрон берген
топор так, топор берсек глупо болады так. Давай қолына противогаз берек, өткені дала радиация ғой все таки. Ал төртінші күн өздеріміз қарап отқандай Тимми сыртқа бізге продукт алуға шығып кетті дейміз, не дейміз, противогаз нақта тұратын, противогаз алып кетті. Так, Долореске су беру керек, Тим Тетқа и Мэри Джейнға су беру керек екен. Мэри Джейн постоянно теряет сознание. Так, су беру керек дейді. Тимми видел, так, Тимми кетті дейді. Так, Долореске су керек и Тетке су керек дейді. Так, қазір. Так, үшеуіне су беріп шығамыз. Так, бұл жерде основном ештеме жоқ, так что келесі күнге өткізе берсек болады. Так, бесінші күні бәрі су ішіп алды, бірақ Тимми әлі келген жоқ. Воспоминаниями, но мы должны сохранять здоровый рассудок и двигаться вперед. Мэри Джейн чувствует себя сегодня отлично, надеемся, так оно и будет продолжаться. Пока что день у Долорес проходит нормально. Пока что Тед в полном порядке, с ними ничего не происходит. Так, Долорес нормально, Тед нормально, так, Мэри Джейн нормально. Так, если мне тамақ берудің қажет жоқ деп ойлаймын, тамақ су бәрі. Нам трудно находиться здесь, жить здесь, мы должны как-то с этим справиться, иначе у нас будет проблема, дети. Олардың ішіп тысқан сияқты. Ішіп тысса, карта мен шахмат ойнайтын шығар деп ойлаймын, болмаса нақты кітап бар дегендей. Есікті біреу қағып отырған сияқты. Мы изо всех сил пытаемся сохранить спокойствие. Мы находимся в необычной ситуации, и, возможно, нам никогда не удастся привыкнуть к жизни в бункере. Надеемся, что помощь уже в пути. Потрясающе, как хорошо Мэри Джейн справляется в этой нелегкой жизненной ситуации. Похоже, всего она в полном порядке. Долорес в прекрасном состоянии, насколько можно быть прекрасным. Так, алтыншы күні ешкімде ештеме болып атқан жоқ, қарындары аш емес, ал малыш Тимми әлі сырттан келген жоқ. Так, бұлардың іші пысып атыр, значит, алтыншы күнді карта ойнап өткізе берсіне. Так, уже бір апта болды, ал Тиммидің кеткенінде неше күн болды? Екі күн болды, Тимми әлі келген жоқ. Ха-ха, госпожа, госпожа, удача нам улыбнулась. Мы победили в коварном игре в войну. Незнакомец расстроился, но слово сдержал. Плюс ЕКЕ бутылка су. Это очень хорошо, я думаю. Мэри Джейн очень голодна. Найти что-то попить для Мэри Джейн звучит неплохо. Так, қызының қарны ашқан, Долорес не ела некоторое время. Так, Долорес тет голоден. Үшінде қарны ашқан екен, үшінде де тамақ берді. Қазір көрейік. Так, Долорес қарны ашып шөлдеп тұр. Теттің қарны ашып шөлдеп тұр. И Мэри Джейн қарны ашып шөлдеп тұр. Бірақ қатты емес, я думаю. Барлығына берген дұрыс сияқты. Тағы бүрінгі шыдайды сияқты деп ойлаймын, қалай ойлайсың? Тамақты беру керек сияқты негізі, адам үшін күнінен артық. Бұл просто голод қой, ал егер қатты қарны ашып тұрса, менің ойымша голодание болады сияқты. Қалай ойлайсың? Так, тағы бір күн шыдайды деп ойлаймын. Когда мы открыли дверь бункера, чтобы проверить убежище свежим радиоактивным воздухом, то нашли на пороге небольшой чемодан, дейді. Вокруг пусто, на чемодане нет никакой записки. Посмотрим внутри. Ашша курит. Мен ойымша ішінде ловушка ма бір нәрсе бар сияқты. Қалай ойлайсың, ашшақ қиын жағдайға түсіп қалмаймыз да? Білмедім. Менің ойымша онда ашудың керек жоқ сияқты, өткені радиоактивный жер ғой, енді кімге сеніп, кімге сенбейсің.
Так, 8-ші күн болды, Тимми келді, бірақ Тимми біздің противогазымызды нанғара не істеп келген. Бұзып келді де біздің противогазымызды бұзып келген нанғара. Жыртылып қапты. Все очень просто. Если мы не знаем, откуда что-то взялось, то не можем этому доверять. И ни в коем случае, так бұл жерде чемоданда ашпау туралы жазылған, Тимми келді деп жазылған, планша қысқаша айтқан жағдайда, Тимми бізге радио алып келген, молодец. Сосын бір томатный суп алып келген, минус противогаз. Мэри Джейннің қатты қарны ашқан, Тимми қатты қарны ашқан, Долоресің қатты қарны ашқан. Барлығына тамақ беру. Yeah, Долореске тамақ беру керек. А жоқ, Долореске су беру керек. Тимми Тедқа су беру керек, Мэри Джейнға су беру керек. Так, так. Тиммиға пока еш нәрсе бермей қояйық, өткені бәрі жақсы сияқты. Так. Бәріне су беріп шайық, Тимбейден босқа. Дзин-дзин. Мы думали, что уже никогда не услышали звук звонящего телефона, но вдруг он раздался откуда? Откуда-то с поверхности. Мы решили, что это звонит телефон в будке через дорогу. Может, мы должны поднять трубку? Так, келесі көшенің арғы бетінде звандап жатыр дейді. Оған бару үшін бізге радиация шығу керек қой. А радиация бізге апасын. Так, бізге кімде жүреміз, еле жүрмей қойымызда қалай ойлайсың? Так, менің ойымша өйтіп рисковать етудің қажеті жоқ сияқты, өйткені радиация ғой. Все-таки бізге тамақ бар, су жетеді бәріне. Ішіміз піспайды, так, бала-шағаның бәрі отыр. Вроде бәрі нормально. Бегать по зараженному радиацию городу призраку по любому поводу слишком опасно. Мы не собираемся так рисковать. Телефон долго звонил и всех раздражал. Жол нарғойтындегі телефонда айтып отыр да, бірақ біз ешкім жүрген жоқ бұзылған. Мэри Джейн очень голодна. Тимми необходима еда. Долорес что-нибудь есть дейді. Так. Барлығына тамақ берген дұрыс сияқты уже. Долорес Тед. Мэри Джейн, Тимми, бәріне тамақ беріп шығамыз, енді бізде тамақ қазір жеті банка бар ғой, так что жетеді деп ойлаймын. Так, уже, так, сыртқа кімді жібереміз? А, жоқ, сыртқа жібергенде біз сыртқа заттарды дайындап қою керек, бірақ Тимми осы жақында ғана келді өшке. Так, ол барамайды күн ба? Сызып қойған. Тәтті жіберген дұрыс сияқты. Так, ертеңгі күнге заттарды дайындап қояйық, оның ішінде қолына балғаны.